Астанада іскер топ өкілдеріне арналған бизнес-джет чартерлік ұшағының тапсырылымы өтті. Америкада жасалып шыққан бұл әуе көлігі 14 мың биіктікке дейін көтеріліп, сағатына 800 шақырым қашықтықты еңсере алады. Құны 17 миллионнан асатын ұшаққа 12 жолаушы сыяды. Әуе кемесі салонында төтенше жағдай бола қалса, жолаушы орнынан тұрмай-ақ экипажға хабарлама жібере алады. Ал компания ұшаққа техникалық қызмет көрсету үшін 5 жылға дейін кепілдеме береді. В данный момент ведутся переговоры. Қазір біз ұшақты Қазақстандағы авиациялық оқыту мекемелеріне жеткізу үшін келіссөз жүргізіп жатырмыз. Оның үстіне әуе көлігінің бұл түріне бірқатар ірі өндірістік компанияларда қызығушылық танытып отыр. Ұшақ ұшу алабы шағын әуежайлар үшін қолайлы.